Қазақстан Республикасының ұлттық банкі базалық мөлшерлемені 9,25% күйінде сақтау туралы шешім қабылдады. Бұл туралы банк төрағасы Ерболат Досаев айтты. Ведомство басшысының сөзінше, қазір елдегі инфляция көрсеткіші алдын ала болжамға сәйкес қалыптасып отыр. Сондықтан инфляцияның мұндай бағамы жыл аяғына дейін 4-6 дәліздік деңгейінде сақталады, дейді банк төрағасы. Өйткені олардың теңгерімі айтарлықтай өзгермеген. Оған қоса базалық мөлшерлеме келер жылы да өспеуі тиіс. Жылдық инфляция біздің алдыңғы бағалауымыздан төмен қалыптасуда. Қараша қорытындысы бойынша оның деңгейі 5,4% болды. Азық-түлік тауарлары инфляцияны ең көп үлес қосуда. Негізгі себебі етке, нан тоқаш бұйымдарына және жармаға бағаның өсуі болып отыр. Олар бір жылда тиісінше 13,4%-ке және 15,5%-ке қымбатады.